Еліміздің 5 облысын әбігерге салған тасқын судың беті қайта бастады. Қазіргі уақытта 2142 үй судан тазартылып, 17 адам өз мекендеріне оралды. Алайда 276 үй әлі су астында қалып отыр. Тиісінше 1623 адам көмек көрсету бекеттерінде жүр. Республика бойынша 21 елді мекен тасқын судан зардап шегуде. Бүгінгі күні тағы 31 елді мекенде су басу қаупі бар, дейді төтенше жағдайлар комитетінің мамандары. Ақмола облысында назарға алынған аймақтарда тасқынның алдын алу жұмыс Стар жүруде. Целиноград ауданындағы Нұра өзенінің бойымен бөгендер салу, құм төсу, су сору секілді іс-әрекеттер істелуде. Осы аймақтағы 500 шақырымдық жол қалпына келтірілді. Қарағанды облысында тасқынның беті қайта бастаған, қазір суы қайтқан ауылдарда тазалау жұмыстары жалғасуда. Тұрғындарға гуманитарлық көмек көрсету үшін апатты аймаққа тікұшақ жіберілді. Шығыс Қазақстан облысының Ұлан ауданында 17 тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Бүгінгі таңда солтүстік Қазақстан облысындағы Сілет өзенінің арнасында бөгеу жұмыстары жүріп жатыр. Соңғы деректерге сәйкес 22028 метр уақытша бөген тұрғызылды. 3211 метр бөгет қалпына келтірілді. 92512 қапқа құм салынып төселді. 289759 кубометр су сорылды. Су тасқынына қарсы іс-шараларға 6308 адам, 1691 бірлік техника және 112 су соратын құрылғы, 107 жүзу құралы қатыстырылған. Қазіргі таңда осындай жұмыстар жолға түсті.